Енді сіздерге мына узорды қалай тоқылатынын көрсететін боламын. Жалпы барлығы бірдей басталады. Кольцодан бастайсыздар, осындай тоқисыздар. Мен сіздерге мастер-класста көрсеттім. Бұның барлығын мына жерге дейін. Осы 5 осындай тор көз болғаннан кейін осындай узорлар тоқимыз, иә. Ол үшін мен уже бірінші қатарын тоқыдым, иә. Енді сіздерге екінші қатарын тоқып көрсетейін. 4 ауадағы ілмекті теріп аласыздар. Содан кейін мына екеуінің ортасындағы бір ілмек болады, иә. Сол ілмекке былай іліп аламыз. Одан кейін ішіне кіргіземіз де шығарамыз. Сосын тоқымаймыз. Бір тоқимыз. Екіншісін тоқымаймыз. Осылай аяқтамаған күйде екінші ілмекті ілеміз де қайтадан шығарамыз. Біреуін тоқимыз. Бізде 3 ілмек болды. Қайтадан біреуін тоқимыз, 4 ілмек болады. Осындай 4 ілмек болған кезде ғана барып басын біріктіреміз. Бір ілмек тоқимыз ауада. Қайтадан мына екеуінің ортасына біреуін іліп алдыңыз. Шығарамыз. Біреуін тоқимыз. Бізде екеу болып тұр. Қайтадан біреуін тоқимыз, 3 болды. Қайтадан біреуін тоқимыз, 4 болды. Осы 4-еуінің басын біріктіреміз. Бір ауадағы ілмек. Келесі 1 тоқимыз. 2 тоқимыз. 3 тоқимыз. Бізде 4 ілмек болды. Басын біріктіреміз. Бір ауадағы ілмек. Енді соңғысын жасаймыз. 1 біріктіреміз. 1 тоқимыз. 1 тоқимыз. Бізде 4 болды. Осы 4-еуінің басын біріктіреміз. Сосын 4 ілмек тоқимыз. Сосын, как обычно, мастер-класста сіздерге көрсеттім. Осы жерге арка тоқимыз. Қайтадан айналдырып, келіп қайтадан осы узорды енді мына жерде 5-еу болды. Мына жерде 4-еуін тоқыдық. Енді келесіде 3-еу тоқисыздар. 1, 2, 3. Болды. Дәл осылай қайталай бересіздер.